Асықпайтын уақытта асығамыз. Ақиқатты несіне жасырамыз? Жолға шықсақ, жетуге асығамыз. Жете салып, кетуге асығамыз. Таңда балабақшаға асығамыз. Түсте алар ақшаға асығамыз. Мүлт кеткенді тергеуге асығамыз. Біреу өлсе, жерлеуге асығамыз. Таныса сап, дайынбыз достасуға, амандассақ қаяумыз қоштасуға. Үйлене сап жатамыз ажырасып, асығамыз болуға тағы ғашық. Жағаласып, сандалып, сабылысып, жүгіреміз қашанда алып ұшып. Төзім құрып қалған ба тағат тозып, әлде жүрегіміз кеткен бе сағат жозып. Уақыт жоқ, уақыт жоқ деп уақытқа басырамыз. Осы біздер қай шаққа асығамыз?